Баршаңызды бір күндік онлайн детоксқа шақырамын. Аты айтып тұрғандай, онлайн, яғни өз үйіңізде, үй жағдайыңызда отырып, әр жексенбі бізбен бірге детокс өтуіңізге болады. Детокс дегеніміз не? Қазіргі таңда детокс туралы өте көп естиміз, иә? Детокс деген ағзаның токсиндерден тазалануы. Біздің Тиньшидің детоксының ерекшелігі, бізде ағза тек қана ішкі құрылыс қана тазарып қана қоймайды, сонымен ағзаңыз клетка деңгейінде тазарады. Яғни клетка деңгейінде тазаруға шамасы келетін өнімдерді тұтынамыз. Бар жоғы 5-6 өнім: Фитексес сухой напитогі, құрғақ сусыны, кальций порошок түріндегі, антилипид шайы, аты айтып тұр, майға қарсы жұмыс істейтін шай, хитозан және фруктозан. Бұл айналдырған 5 өнім бір күнде, яғни таңғы 5:30-нан кешкі 9-ға дейін сіздің ағзаңызды клетка деңгейінде тазалап, салмағыңыздың 1 килодан 3 килоға дейін жеңілденуіне, яғни сонша ағзадан шлактар шығады деген сөз. Себебі бұл күні, детокс күні, біз тамақтанбаймыз. Яғни тамақтанбай, тек қана өнімдерді тұтына отырып, әрқайсысының өзінің уақыты, өзінің мөлшері бәрі беріледі сізге. Яғни ағзаңызды клетка деңгейінде тазалап, осындай үлкен мөлшерде шлактардан тазаруына ықпал етеді. Тек қана ағзаңыз тазарып қана қоймайды, сонымен бірге бетіңіз тегістеліп, кожаңыз жаңарып, көзіңіз жылтырап, бұл деген сөз сіздің ағзаңыздың, ішкі органдарыңыздың тазарғанының айнасы. Бет, көз ағзаның айнасы. Иә, бұған келісесіздер деп ойлаймын. Сондықтан сіздерді әр жексенбі өткізіп жүрген бір күндік онлайн детоксқа шақырамын. Бағалары да қалта көтерерлік, себебі бұл алған өнімдеріңізді сіз бір күн ғана емес, 4 күн детокс өтуге, 4 мәрте детокс өтуге жарайды. Яғни бір айдың әр жексенбісі 4 мәрте бір күндік онлайн детоксты өтуге жететін өнімді аласыз. Және әрине 4 мәрте өткеннен кейін бір айда сіз керемет нәтижеге қол жеткізесіз.